Мемлекет басшысының өкімімен генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, қарулы күштер бас штабының бастығы болып тағайындалды. Бұған дейін генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов қорғаныс министрінің тәрбие және идеологиялық жұмыс жөніндегі орынбасары қызметін атқарды. Біріккен ұлттар ұйымы шақыруына сәйкес 2024 жылғы наурыздан бастап өзінің әскери техникасымен, қару-жарағымен және мүлкімен резерв ротасы ретінде 139 әскери қызметшіден тұратын алғашқы дербес ұлттық бітімгерлік контингентін Біріккен ұлттар ұйымының Голланд бекеттеріндегі бөліну процестерін бақылау жөніндегі күштері миссиясына орналастыру жоспарлануда. Біріккен ұлттар ұйымы мен тараптардың міндеттемелерін, сондай-ақ контингенттің миссияға қатысуын қаржылық және материалдық техникалық қамтамасыз ету мәселелерін айқындайтын халықаралық шарт жасалатын болады. Контингент құрамында ер әскери қызметшілермен бірге 7 әйел миссияны орындайтын болады. Оның ішінде 2 атқыш санитар, 1 мерген, 2 аспаз және 2 медицина қызметкері бар. Қорғаныс ведомствосында қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықовтың басшылығымен 2024 оқу жылында Қазақстан Республикасы қарулы күштерін дайындау мен дамытудың негізгі іс-шараларына арналған кеңейтілген кеңес өтті. Ағымдағы жылғы негізгі күш-жігер жауынгерлік дайындықтың сапасын, әскерлердің жауынгерлік әзірлігін, әскери ұжымдардағы моральдық-психологиялық ахуалды және барлық деңгейдегі басқару органдарының басқару шешімдерінің тиімділігін арттыруға бағытталуы тиіс. Астанада қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов Қазақстан футбол федерациясының президенті Әділет Барменқұловпен кездесті. Тараптар отандық армия спортын дамытуға өзара қызығушылық танытты. Арнайы операциялар күштеріне 2 жыл. Осыған орай елордадағы қарулы күштердің ұлттық әскери патриоттық орталығында қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықовтың қатысуымен салтанатты жиын өтті. 2022 жылғы 19 қаңтарда мемлекет басшысының жарлығымен Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің арнайы операциялар күштерінің қолбасшылығы құрылды. Бүгінде арнайы операциялар күштері құзыретті мамандармен жасақталып, техника мен қару-жарақтың заманауи үлгілерімен жарақтандырылған. Инфрақұрылым нысандарын салу мен реконструкциялауды көздейтін олардың оқу материалдық базасын нығайту шаралары қабылдануда. Абай гарнизонында тәрбие құрылымдары офицері күніне арналған іс-шара ұйымдастырылды. Шығыс өңірлік қолбасшылығының базасында оқу-әдістемелік жиындар, ғылыми-практикалық конференциялар және салтанатты жиналыс өтті. Тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаментінің бастығы Әділет полковнигі Тілеухан Басқожаев қатысушыларды тәрбие құрылымдары офицері күнімен құттықтады. Жиын қорытындысы бойынша қызметте үздік көрінген офицерлерді ел қорғаны медалімен және құрмет грамоталарымен марапаттау рәсімі өтті. 5 әскери қызметшіге мерзімінен бұрын әскери атақ берілді. Іс-шара Абай атындағы театрда өткен мерекелік концертпен аяқталды. Осы аптада қарулы күштердің инженерлері де кәсіби мерекелерін атап өтті. 30 жылдан астам уақыт ішінде қарулы күштерде инженерлік әскерлерді басқару органдарының жүйесі құрылды. Мамандардың кәсіби деңгейі өсті және олардың техникалық жабдықталуы түбегейлі өзгерді. Өткен жылдан бастап инженерлік саперлік әскерлерде мина-кинологиялық қызмет пайда болды. Алматы облысындағы 53975 әскери бөлімінде және Ақтөбе облысындағы әуе қорғанысы күштері әскери институтының Хлебодаровка әулие айлағында сыныптық біліктілігі бойынша армиялық авиация ұшқыштарының жиыны өтуде. Жиынға еліміздің әр өңірінен 40-тан астам ұшқыш қатысты. Сыныптық біліктілік бұл әскери ұшқыштың білім деңгейінің, практикалық дағдыларының көрсеткіші, белгілі бір уақыт стандарттарында белгілі бір функционалдық міндеттерді орындау болып табылады. Әскери ұшқыштар оны Ми-8, Ми-17, Ми-35, Ми-171 және Еурокоптер Ео-145 сияқты тікұшақтардың әртүрлі түрлерінде тапсырады. Атамның аманаты қоғамдық бірлестігі Ұлы Отан соғысының Майдан даласында қаза тапқан Кәдірбек Дәулетқұловтың сүйегін кіндік қаны тамған туған жеріне қайта жерлеу үшін Жамбыл облысына жеткізді. Қазақстандық жауынгердің сүйегін қарсы алуға арналған рәсім Тараз қаласы әулие айлағының әскери секторында әскери оркестрдің орындауындағы марштың сүйемелдеуімен барлық әскери рәсімдерді сақтай отырып ұйымдастырылды. Сарбаздың сүйегі 2023 жылдың қараша айында табылған болатын. Сүйектің кімге тиесілі екенін медальондағы деректер арқылы анықталды. Кеңес одағының батыры, нөмірі 1 халық қаһарманы, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтің ғасырлық мерейтойына орай қарулы күштердің мемлекеттік әскери тарихи мұражайы халық жүрегіндегі қаһарман атты көшпелі көрме ұйымдастырды. Батырдың бірегей жәдігерлері үшін алғашқы алаң Алматыдағы орталық мемлекеттік мұражай болды. Музейге келушілер үшін маңызды оқиға болған көрменің ашылуына Алматы өңірлік гарнизонының әскери қызметшілері, әскери жоғарғы оқу орындарының курсанттары және жас сарбаз балалар жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысының тәрбиеленушілері қатысты.
Қарулы күштердің әскери қызметшісі стендтік атудан Азия чемпионатында алтын иеленді. Ересектер арасындағы трап микс аралас жаттығуының финалында Қатардағы жауынгер Әлішер Айсалбаев Мария Дмитриенкомен жұптасып өнер көрсетті. Тартысты күресте қазақстандық спортшылар 140 ұпай жинады. Елордалық Аспан спорт кешенінде 21-ші спартакиада аясында үстел теннисінен Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің бірінші чемпионаты өтті. Жарысқа қарулы күштер түрлері мен әскер тектерінен 14 команда қатысты. Олимпиадалық жүйе бойынша өткен жарыста 28 ер адам және 13 әйел өнер көрсетті. Әуе қорғанысы күштерінің командасы алтын иеленіп, жеңімпаз атанды. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығы күмістен алқа тақты. Қола шығыс өңірлік қолбасшылығына бұйырды. Ерлер мен әйелдер арасында жеке есепте үздіктер анықталып, үздік техника үшін және жеңіске деген жігері үшін номинациялардың жеңімпаздары аталды. Чемпионат қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер грамоталармен және сыйлықтармен марапатталды. Жақсылық Үшкемпіров атындағы спорт кешенінде әскери қолданбалы спорт түрлері бойынша қарулы күштердің 21-ші спартакиадасы аясында шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметшілері арасында армиялық қоян-қолтық ұрыстан чемпионат өтті. Әскерлер қолбасшысының кубогы үшін өткен жарысқа Абай, Өскемен, Аягөз, Үшарал және Жаңғызтөбе гарнизондарынан құрамында 150-ге жуық әскери спортшы бар 15 команда қатысты. Жарыс чемпиондар мен жүлдегерлері медальдармен, грамоталармен және естелік сыйлықтармен марапатталды. Жеңімпаздар алдағы қарулы күштер чемпионатына жолдама алды. Сондай-ақ десанттық шабуылдау әскерлерінде қысқы президенттік көпсайыстан өткен чемпионат аяқталды. 8 әскери бөлімнің 30-дан астам әскери қызметшісі пневматикалық мылтықтан ату, гимнастикалық және күш жаттығуларын орындау, 3, 5 және 10 шақырымдық шаңғы жарысына қатысты. Президенттік көпсайыстың қысқы кезеңі жауынгерлік дайындықта десантшыларға қажетті дағдыларды дамытатын әскери қолданбалы спорт түрлеріне енгізілген. Қорғаныс ведомствосы Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің кейбір бұйрықтарына өзгерістер енгізу туралы нормативтік құқықтық актінің жобасын дайындады. Нормативтік құжаттың жобасымен мемлекеттік авиация әуе айлақтарын, мемлекеттік тіркеу қағидаларын бекіту туралы және Қазақстан Республикасы мемлекеттік авиациясының әуе айлақтарын, қону алаңдарын, ұшуды қамтамасыз ету және басқару құралдарын бірлесіп пайдалану туралы нұсқаулықты бекіту туралы бұйрықтарына өзгерістер мен толықтырулар енгізіледі. Редакциялық түзетулер мен толықтырулар Қазақстан Республикасы мемлекеттік авиациясының әуе айлақтарын пайдалану қағидаларын бекіту туралы НКА жобасына енгізілді. Қорғаныс министрлігі қорғаныс ведомствосы басшысының жүзуге тыйым салынған және жүзуге уақытша қауіпті аудандарды белгілеу қағидаларын бекіту туралы бұйрығының жобасына өзгерістер дайындады. Нормативтік құқықтық актіде мақсатқа сәйкес еместігі үшін жүзуге тыйым салынған ауданның жүзбелі ескерту белгілерімен белгіленуі алынып тасталады. Бұйрық жобаларының толық мәтінімен электрондық үкімет порталында ашық НК бөлімінде танысуға болады.